Өткен жылы өңір экономикасы өсті, аймақтың даму қарқыны бәсеңдеген жоқ. Дегенмен арқаны кеңге салуға болмайды. Мемлекет басшысы басым бағыттарды айқындап берді, алда ауқымды жұмыстар күтіп тұр. Облыс әкімінің қатысуымен өткен жиында президент тапсырмаларын жүзеге асыру бойынша атқарылатын жұмыстар талқыланды. Отырыс барысында экономика құрылымын өзгертудің басты міндеттерінің бірі ретінде инвестиция тарту және елдің өнеркәсібін дамыту мәселесі айқындалды. Қазіргі уақытта облыс аумағында 925 өнеркәсіптік кәсіпорын жұмыс істейді. Онда 42 мыңға жуық адам еңбек етеді. Өңірдің өнеркәсіп құрылымында негізгі үлес тау-кен өндіру және өңдеу салаларына тиесілі. Тау-кен өндіру саласында Соколов Сарыбай тау-кен байыту өндірістік бірлестігі акционерлік қоғамы, Қостанай минералдары акционерлік қоғамы, Варварск акционерлік қоғамы, Қазақстан алюминий акционерлік қоғамының филиалы, Красный Октябрь боксит кен басқармасы сияқты ірі кәсіпорындар қызметін жүзеге асырады. Жоғарыда аталған кәсіпорындар 10 жылдан астам жұмыс істейді және мемлекет басшысы атап өткендей өндірістерді одан әрі жаңғырту мен кеңейтуге инвестиция салуды талап етеді. Біз осы бағытта белгілі жұмыстарды атқарып жатырмыз. Негізгі мақсат баршаңызға белгілі. Біз 2029 жылға қарай экономикамыздың көлемін 450 миллиард долларға жеткізуіміз керек. Яғни нақты меже бар. Енді тек жұмыс істеу қажет. Бұл еліміздің жалпы ішкі өнімі жыл сайын кемінде 6%-ға өсуі керек деген сөз, деді мемлекет басшысы. Реализация планированных инвестиционных проектов даст эффект. Жоспарланған инвестициялық және инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру, бюджетті жыл сайын шамамен 135 миллиард теңгеге толтыру, 20 мың жұмыс орнын құру түрінде мультипликативтік әсер береді. Бұл ретте 2028 жылға қарай жалақы 1,8 есеге, ал жылдық өнірлік өнім 2,1 есеге ұлғаяды. Мұның бәрі сайып келгенде алдымызға қойылған міндеттерді шешуге мүмкіндік береді. Соңғы 10 жылда облыстың ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерін қолдау үшін субсидиялау бағдарламалары бойынша 306 миллиард теңге жұмсалды. Осы кезеңде бөлінген қаражат сомасы 2014 жылы 16 миллиардтан 2023 жылға қарай 45 миллиард теңгеге өскен. Жыл басында осы саланы дамытуға 38 миллиард теңге бөлінді. Тағы қосымша қаражат қарастырылады. Ауыл шаруашылығы министрлігіне субсидиялаудың 7 түрі бойынша бюджеттік өтінім жіберілді. Жаңа экономика бағытының міндеттері айқын. Экономиканың жеделдеткен өсуі үшін белсенді әртараптандыру жүргізу, өндіріс көлемін ұлғайту және жеке инвестицияларды тарту қажет. Қалалар мен аудандар әкімдерінің міндеті кәсіпкерлермен өзара тиімді әрекеттестік құру, жеткізілген басымдықтарға сәйкес жаңа өндірістер мен жұмыс орындарын ашу қамтамасыз ету қажет. Өткен жылдың қорытындысы бойынша барлық салаларда оң динамика сақталды. Өңдеу өнеркәсібінің өсімі 11,1%-ға, инвестиция көлемі 9%-ға, құрылыс жұмыстары 23,2%-ға, тұрғын үйді пайдалануға беру 5,7%-ға, ал көлік қызметтері 5,5%-ға өсті. Тағы бір міндет елдің көлік логистикалық әлеуетін нығайту. Облыс аумағы бойынша автожолдардың жалпы ұзындығы 9179 километрді құрайды. Мемлекет басшысының 2025 жылға қарай жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы жергілікті жолдардың үлесін 95%-ға дейін арттыру қажеттілігі туралы тапсырмасын орындау үшін 2 жыл ішінде 2500 шақырым автожол жөнделетін болады. Бұл мақсаттарға 79 миллиард теңге бағытталмақ. Гүлім Қажымқызы, Алексей Руденко, Қостанай, телеарнасы.